Ертіс телеарнасы жеңіс күні көрермендердің көзайымы болды. Жеңістің 75 жылдығына арналған шығарылым 4 сағат бойы тікелей эфирде болды. Скайп желісі арқылы алғаш рет аудандармен байланыс орнатылса, жеңіс саябағынан журналистер тікелей хабар таратты. Студияға хабарласып, мерекемен құттықтаған көрерменнің қарасы қалың болды. Толығырақ келесі сюжетке зер салайық. Жеңіс күніне арналған мерекелік бағдарламаны тікелей эфирде телеарна жүргізушілері Қуандық Танабас пен Галина Трощева жүргізді. Олар қонақтармен сырлы сұхбат жүргізіп, соғыс жылдарының тарихын баяндады. Меймандар батыр бабалары жайлы естелік айтты. Біздің қазір арамызда жоқ ата бабаларымыз. Біздің осы өмірге, осы болашағымыз жарқын болсын деп, біз үшін өздерінің ең қымбат өмірлерін қиып, отан соғысына қатысып, Отан соғысынан кейінде өздерінің еңбектерін көрсетіп кеткен адамдарға біз басымызды еміз. Телеарнада алғаш рет Скайп арқылы аудандармен бейне байланыс орнатылды. Май ауданынан 92 жастағы тыл еңбеккері Жидебай Арықбаев тікелей эфирге шығып, соғыс кезіндегі естеліктерімен бөлісті. Мейрам күні соғыстан қойылды. Өте жоғары сезімде тұрмын. Халықпен бірге қуандым. Әрине енді адамда көтеріңкі көңілімеге ренші жағдайда болады енді. Біздің отбасымыздан үш адам Қосылласын соғысына кеткен болатын соның. Біреуі ғана қайтып келді. Екеуі майдан арасында қалды. Жеңіс саябағынан телеарна тілшілері студиямен тікелей байланысқа шықты. Карантиндік жеңілдіктер мен талаптарды қолдана отырып сыртқа шыққан тұрғындар батырлар рухына гүл шоқтарын қойғанын біздің арна көрсетті. Бүгін ағамызды еске алып 75 жылдығына біздің соғыс жеңіс күніне гүл шағын қоюға келдік. Отбасымызбен, жолдасымен, немерем, балам бесеуміз келіп осы гүл шағын қоюға келдік еске алып. Бағдарлама барысында көрермендер телеарнаның WhatsApp нөміріне өздерінің соғысқан аталары мен ағаларының фото суреттерін жіберді. Мәңгілік полктың фото шеруі экранда ұйымдастырылып, эфирде дүркін-дүркін көрсетіліп отырды. Тікелей эфир барысында 30-ға жуық қоңырау мен 20-ға жуық SMS хабарламалар түсті. Бақтыр Бейсенбайқызы, Ертіс ақпарат.